Алматы жұртшылығы театр және кино актрисасы Раиса Мухамедиярованы ақтық сапарға шығарып салды. Халық жадында Майқанова апайдың рөлін сомдаған актриса ретінде сақталып, ғұмырын кино және театр саласына арнаған бір туар тұлға 80 жасында дүниеден озды. Раиса Мухамедиярованы ақтық сапарға шығарып салуға өнер мен мәдениет майталмандары келді. Барлығы Раиса Мәжитқызының халық алдында жоғары бағаға ие болғанын, оның адами қасиеттерімен көз тоймас сұлулығын сөз етті. Шында да, ең алғаш керет, Раяны көрген уақытты жігіттер түрмек өзім ғашық болған. Ол рас. Қыз келіншектердің барлығы Раяға қараған уақытта көз алмайсың. Раяның мөлдіріген үлкен көзі, бота көзі. Әсіресе свет лицасы, содан кейін керемет аристократка болады. Қаралы жиында президент, премьер-министр мен Алматы қаласы әкімінің көңіл айту жедел хаттар оқылды. Актриса 8 жыл қызмет еткен Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрынан шығарылып, Кеңсай зиратына жерленді. Алматы арнасының ұжымы да Раиса Мухамедиярованың туыстары мен отбасына қайғырып көңіл айтады.